Израиль премьер-министрі Биньямин Нетаньяху сарбаздарды мақтап, женіз қаншалықты зор болғанымен, ол соғыстың соңы емес екенін айтты. Бүгін бізге зиян келтіргендерге не болатын тағы да айқын көрсеттік. Бүгін біз әлемге кезекті рет жақсылықтың жамандықты жеңгенін көрсеттік. Бірақ соғыс мұнымен аяқталмайды. Біз әлі де үлкен сынақтардан өтуіміз керек. Бізге төзімділік, бірлік, батылдық және табандылық қажет, деді Нетаньяху. Миши бицея это тевах анура биотер бетолдота мену мяза шоа. Сіздердің алдарыңызда тұрып, Синвардың көзі жойылғанын хабарлайды. Холокосттан бері ел тарихындағы ең ауыр қырғынды жасаған адамды. Мыңдаған израильдікті өлтірген және жүздеген азаматтарымызды ұрлап әкеткен қаскөйді бүгін біздің қаһарман сарбаздарымыз көзін құртты. Бүгін зұлымдық ауыр соққыға ұшырады. Бірақ біздің алдымызда тұрған міндет әлі аяқталған жоқ. Израиль премьер-министрі бұған дейін соғыстың негізгі мақсатын бірнеше рет айтқан болатын. Атап айтқанда ол Хамастың әскери және саяси күш ретінде көзін құрту, сонымен қатар израильдік тұтқындарды босату.